жастар практикасының мақсаты оқу бітірген жастарымызды практикадан өткізу арқылы тұрақты жұмысқа орналастыру. Бағдарламада 2018 жылы 15639 жастарымызды практикаға жіберу жоспарланған, ал нақты 24500 адам жолданған, жоспардан 50%-ға артық, ал жұмысқа орналасқаны 45% ғана, қалғандар жұмыссыз қалды. Жұмсалған қаражат 5 миллиард 400 миллион теңге есеп бойынша барлығы игерілген. Ал іс жүзінде біз бағдарламаның мақсатты индикаторына қол жеткізе алмағанын көріп отырмыз. Демек 13 мың жұмысқа орналаспаған жастарымыз үшін жұмсалған 2,9 миллиард теңге өз нәтижесін бермей отыр. Осыған байланысты менің сұрағым, жастарды жұмысқа орналастыру мүмкіндігіміз болмаса да, не себептен 50%-ға артық жоспардан тыс жастарды практикадан өткіздік? Әлде мақсатымыз қаражатты игеру ме? Мынау жоғарғы және арнаулы оқу орындарын бітіргеннен кейін сол еңбек мемлекеттік бағдарламасына сәйкес олардың жұмыста алғашқы тәжірибесін алу үшін осы бағдарламаның бағыты енгізілген. Дұрыс айттыңыз, осы бағдарлама бойынша былтыр 24 мың жастарды осы жастар практикасынан өткізуіміз керек болатын. Кейбіреуінің ертерек бітіруіне, немесе басқа жұмысқа орналасуына, немесе кетіп қалуына байланысты қосымша қаржы бөлініп, ол тапсырма 27 мыңға орындалды. Жаңағыны оның ішінде жұмысқа орналасқан 43% деп айттыңыз, ол дұрыс. Біздің енді негізгі мақсатымыз берілген қаржыны игеру емес, сол берілген қаржыны тиімді пайдалану. Біз өңірлерде жаңағы центрлармен кездескен кезде қоғамдар, жаңағы жастарды үйренетін практикада жүрген жастар, олардың мұғалімдердің, ұстаздардың айтқан сөздері бізге келіп оқып жүрген азаматтардың 30-40% жай келіп жүр. Ертең ол жұмысты істейім деген мақсаттары алдарында жоқ. Өйткені олар жаңа кішкентай стипендия алады, олардың жаңағы жерге жететін, жататын ақшаларын беріп қояды, соған барлығы қызығып жүрген. Осы мәселені қалай шешу керек, не істеу керек? Сіз дұрыс айттыңыз, олар айына 25 айлық көрсеткіш алады. Былтыр ол 63 мың теңге болды. Әрине, олар жұмыссыз жүргеннен гөрі сол 63 мың теңге алған дұрыс. Біз енді қазір басқа да министрліктермен бірге, олар жергілікті билік бар, оларменен әрқайсыменен нақты жұмыс жасауымыз керек. Олар сол жаңа жастар практикасын бітіргеннен кейін жұмысқа орналасу керек.